Ассалаумағалейкум, кеш жарық. Дауыс қалай естіліп тұр ма? Так. Бүгін мінекей жаңадан эфир бастап атқан жай бар. Біраз болды, үзіліс. Январдан бері қарай шықпай кеттік. Соңғы роликті шығарған кезде бұл тажалдың қалай шығатыны, Исаның қалай түсетіндігі, сондай айтқанбыз. Сонымен бұл енді айтып өткеніміздей тажалдың қалай шығатыны, исламды қабылдау жөнінде шығады деп айттық, исламды қабылдау жөнінде шығады деп айттық. Енді бұл жердегі мәселе исламды қабылдағанда бұл қалай? Неден бастау мәселесі? Бұл неден туындайды? Қияметтің басталуы, мынау жаңағы тажалдың шығуы, тажал деп нені айтамыз? Енді өткен нелерде мен айтқам осы бір неде. Келесі эфирімде тажалдың қалай шығатындығы жөнінде деп, исламды қабылдау жөнінде шығады деп мен жалпы мәліметін айтқам. Ендігі кезекте бұл исламды қабылдау деген кезімізде мінекей мына дүниені, мына куәлікті жою мәселесі туындайды. Жаңағыдай тажал шыққан кезде не себепті? Бұның себебі куәліктен шығу мәселесі бойынша по плюсу, яғни енді қалай десем болады, бұл жерде біраз айтатын нәрселер бар еді, біраз нәрселердің өзі ойыма түспей тұр. Өйткені арада біраз үзіліс болып қалды. Сондықтан бұл үзіліс жасамай, бұны рет-ретімен бір-бірін кәдімгі үзіліссіз баяндай беру керек еді негізі. Енді өкінішке орай осындай үзіліс болып кетті. Араға біраз нәрсе салып, өйткені мынау ешқандай шығарып жатқан роликте не коммент жоқ, не лайк жоқ, не жауап жоқ, ешқандай үкіметтен де, неден де, басшы органдардан да. Соның кейін оны енді қабырғаға сөйлегендей болмайын деп біраз көрермендердің
шыдамының, төзімін сынап көрген жай бар еді. Ал енді біраз үзіліс жасайық, қалай болар екен бұл ақпаратқа деген көзқарастары дегендей. Бұл енді Құраннан келген нәрсе, мына қияметтің келіп отқанына сенетіндер бар ма, сенбейтіндер бар ма, жоқ, бір ақыл есі ауысқан бір жынды адам эфир жүргізіп жатыр деп жатыр ма? Бұл жердегі мен өткенде айтқам, шындап келген кезде бұл 9 қанат Жәбірейілдің кім екенін білмейді әлі ешкім. Оны жаңағыдай көрінбейтін етіп тастаған анау язычниктер. Негізінен алғанда ақиқатында не емес пе? Құранды түсірген Жәбірейіл. Ал енді оны Құранды кім түсірсе сол ашпаушы ма еді? Әлде олай емес пе? Логотерапиялық сұрақтар бойынша егер сіздерге сондай бір ой тастайтын болсақ, Құранды кім түсірсе сол ашады. Солай ғой, құлып пен кілт соның қолында ғой, значит, соған берілген адамның қолында. Ал енді мен Жәбірейілдің миссиясымен жүр десем, уағалейкум ассалам. Болат аға, сіз ба? Енді ол былайша айтқан кезде ол қаңғыған бір, лағыған бір адам келіп ашпайды ғой нені. Былайша айтқанда ол кім түсіріп, кім жасаса, оны сол ашады. Міне сол себептен де қиямет қайым басталады деген сөз. Мен енді бұғанға дейінгі эфирлерде біраз нәрселердің басын айттым. Мына роликтарда шығардым, оны енді көріп жүрген шығарсыздар. Енді көрсеңіздер де бұл жерде не жоқ, ешқандай пікір жоқ, не жоқ. Бәлкім адам баласы әлі түсіне алмай ма деген ой бар да. Енді мына куәліктен не үшін шығамыз? Не үшін шығамыз? Айтып өткенімде қазақтың кодымен жұмыс жасау үшін 16, 19, 61, 91 саны бойынша 4 такты беріледі. Отключенный, подключенный, заключенный, отстраненный деп. Осы 4 такты мәнерінде жұмыс жасау амалдары бойынша жаңағыдай жұмақ пен тозаққа бөлініп, мына куәліктен шыққан кезде плюс Құдайдың өзгермес заңына шегіну. Яғни ол не деген сөз? Тажал шыққан кезде оны әлсірету үшін куәлікте шығамыз, немесе оны жоямыз, немесе оның басқа бір түрлеріне ауысамыз дегендей. Пропитание клетки, научный процентный показатель дейді. Советтік паспорт бар. Сосын мағрипаттық куәлік бар. Мынау компьютер дейді. Компьютерға салып контроль жасап отыратын, рух контролі. Одан кейін технологиялық куәлік бар. Машинаның правасы емес. Онымен шатыспаңыздар. Советтік право. Советтік паспорт. СССР деген гражданство Советского Союза. Фатиха сүресінің разработкасының куәлігі. Одан кейінгісі туу туралы куәлік дейміз. Одан кейінгісі ангелы-хранители биологический корень статусына жұмыс істейтіндер. Мына жерде негізінен алған кезде 3 адам қатысып отыр екен эфирға. Жақсы. Ангелы-хранители биологический корень. Осы статусқа жұмыс істеу үшін мағрипаттық куәліктен кету керек, шығу керек. Сосын жаңа советский паспорт. Оны да ұстанатын адамдар ұстанады, оны да одан да шығатындар болады. Яғни мына жұмақ пен тозаққа бөліну кезінде тажалдың әскерін әлсірету, тумен Құранды қатар қойған кезде 50-де 50. Айттық қой жаңа, паспорты жоқ адам, ұмытпасам осы бір комментте ме, бір недеме мен түсірдім, айттым. Паспорты бар адам, паспорты жоқ адамға тиісе алмайды. Өйткені олар Құдайдың өзгермес заңдылығына қызмет етіп жүргендер ғой. Мінекей, сондықтан да ол Құдайдың өзінің жаңағы Алла деп, Құдайын дәріптеп, Алласын дәріптеп жүргендер, ұлттық болмыспен жүретіндер көбінесе. Бұларды уже былайша айтқан кезде куәліктен айыру мәселесі туындайды. Енді бір сөзімді айтып кеттім ғой деймін, мұсылман мен кәпірдің арасын айырамыз деп айтқан. Сол кезде мінекей, мына куәлік минусқа қойылады да, куәліксіз дүние плюске қойылады.
Енді бұлардың экономикалық жағдайы қалай болады? Мен бұдан бұрынғы нелерде де айтып өттім. Осы соңғы роликті ғой деймін. Анау жаңағы пітір садақаны технологияға айналдырып, по плюсу қою керек дейді. Енді мен сіздерге мына жерде бір нәрсені көрсетем. Мына дүниені көріп тұрсыздар ғой. 360 градус, 720, 1400. Мынау язычный параметр. Ортаңғы вибрация контроль 180-де 0,81, 0,81. Мынау ең астындағы тұрған 36-та 0,36 болып кетеді. Бұл уже жындар әлемі дейді. Ангелы хранители биологический корень. Міне осы трансформациялық белгі бойынша рух контролі қолға алынады. 3 топқа бөлінеді адам деген. Жаңағы удостоверениесі барлар. Разработка бұл періштелер әлемі. Одан кейін төменгі знание ниже пояса свыше колени градустық айырмасы 36-тан 0,36. Бұлар уже кәдімгі язычниктер дейміз. Енді бұл жерде жаңағы бұл жердегі көпшік ақпаратын мынау 360 градустық тілге байлап беріп отыр ғой. Түсініп отырсыздар ма? Енді бұл жерде мемлекет деген нәрсені уже дәлелдеу керек. Мемлекет деген не нәрсе? Исламды қабылдаған кезде бұл мемлекет деген жүйе жоқ. Біле білсеңіздер, бұның бәрі түгіл жекеменшікке таратылып кетті дағыны. Енді бұл жекеменшіктер ол мемлекеттің атымен ешқандай да сіздерге қызмет ете алмайды. Оның бұлардың уже мүддесі мүлден нәпсіге ойысып кетеді. Енді осының жолында 50-50 мәселесі туындайды да, минусқа ақшамен мынаны жібереміз минусқа. Нәпсіге жұмыс істейтін индекс куәлігімен ақшасымен кетеді. Туымен қоса кетеді. Плюске бұның алдындағы айтып кеткен, роликтен айтып кеткен нәрселер қойылады. Ангелы хранители биологический корень на статус. Укомплектовать индекс 0,1 ұлттық комплексті қайтару. Яғни бұл карма заңдылығы негізінде конфискация имущества қазіргі жағдайда қияметтің негізгі индексі басталу негізінде перегонка измерения, яғни адам баласын оқтың ішіне салып исаны түсіру үшін әскерилерді уже кәдімгі перегонкаға жібереміз. Согнуть ствол и обезвредить мир. Менен кейінгі үш періште деп мен кімді айтып отырмын, бұларды қаяқтан іздейміз? Ортаңғы вибрациядан, ту көтерілген индекстен, сосын кейін куәлік системасындағы разработка мәнінен іздейміз үш періштені. Сонда Жәбірейіл кім, Исрафил кім, сүрілеуші, Микаил кім, Тажал деген, Әзірейілдің әскері кім. Ортаңғы вибрациядағы бұл куәлік контролінің индексін іздеген кезде бұл үш періштені қаяқтан іздеп, қаяқтан табуға болады. Яғни бұлар кімдер? Біріншіден, нөмірі бірінші бұл қиямет қайымның программаны ашып отырған Жәбірейіл болғандықтан, оның миссиясы мінекей мені арқалап кеп, мен айтып отырмын. Яғни мен өзім толығыменен кеудемді қағып тұрып айталам. Мен Алла тағаланың атыменен уже пейіштің періштелері жылағасын келіп отқан өкілмін. Мен Алла тағаланың атымен деп айталам. Өйткені оған мен толық уже құқылымы ғой, өйткені Құранның құпиясын ашып отырмын ғой. Және де бағдарламасын алып келіп отырмын. Мына кезінде өздеріңіз білесіздер, ана пендеміз ғой ток-шоуында мені алдыдағыны, маған берілген бұл ұлы құзыретті дүниені кәдімгі болмысын кішірейтіп, түкке тұрғысыз етіп, Жәбірейілдің жәрдемшісі деп, анау жаңағы журналистер өздері ат қойып айдарлап алды. Менімен бір ауыз келіскен жоқ. Мына қаяқтан келген, не қылған адам деп, кәдімгі өздерінше мен сыртынан томпыш жасалды. Мен ана Құранның құпиясын алып кеп, оны кәдімгі Құранның үлкен проблемасын алып кеп отырғанымды олар білгенде жоқ. Олар менің керек болатынысы санасқанды жоқ. Ал енді мен ертеңгісін көздеріңізден қан ағызып тұрып, бұл Құранды куәліктен алған кезде орында не қалатынын білесіздер ме? Алла тағала атымен жақындаймын. Орында не қалады? Сөзіңмен ісің үйлеспесе, жүрегіңмен. Аузыңда шыққанда жүрегің көрінбесе дейді. Мына қиямет тәртібі бойынша бітірген шаруаң амалың үйлеспесе, намазың қабыл емес дейді. Міне мен айтам оны. Мен айталам Алла тағала атымен. Өйткені соның атымен кеп тұрған представительмін ғой.
Міне сонан кейін орнында жын мен шайтан ісі қалады. Жын мен шайтан ісі. Өйткені сен оның жертвен екісің. Құрбансыңдар оның. Өйткені оның құрбанысыңдар. Мінекей, ертеңгісін сол Құран куәліктен кеткен кезде осы жын мен шайтан ісінің құрбанысыңдар, уже оны құрықтай алмайсыңдар. Мынау егер мына нәрсе қолға алынып, темасы, тақырыбы не қылмаса, қозғалмаса. Енді айтып отырған жаңа үш періштені, қазір мен олардың жалпылама мәліметін айтып кетем. Үш періштенің қайда, қаяқтан іздеп, оны қалай қабылдап, қалай оны кәдімгі көз алдымызда оны қалай ажыратуымыз керек. Бірінші, Исрафил періште, сүрілуші. Исрафил періште дегеніміз, бұл министр оборона, ту көтерген системаның ішінен іздейсіздер. Министр оборона, ядролық кнопканы ұстап тұрған өкіл. Менің артымдағы деп айтып отқан себебім сол. Екіншісі, Микаил періште дейді, экосистема. Мына дүниенің күллі ауа райын бақылайтын, жаңа күллі нәрселердің системасын түгел жаңағыдай бақылап отырған кәдімгі мына экоминистр дейміз ғой. Жалпылама табиғаттың тепе-теңдігіне жауап беретін өкіл. Бұл екінші періште деп. Менен кейін үшінші періште ғой енді. Төртінші періште Тажал деп, Әзірейіл жаналғыш. Бұл МВД, внутренний мир. Түрмедегілер ғой. Түрмедегілерді мына қылмыскер серік қосып түгел жаңағыдай, мен айтып кеттім ғой, мына жер бетінде ұрлық жоқ, оның бәрін мына шайтани нәпсілер адам баласы қияметке дейін кәдімгі қалай сынаққа кірген. Сынаққа қалай кеткен бұлардың бәрі. Мінекей бар нәрселермен сендерді байлықпен, барлықпен, аштықпен, тоқтықпен, тақпен де бәрімен де сынаймыз деген ғой. Міне сол дүние осы келді ғой, мінекей өзінің қияметтік күніне, нүктесіне жетті. Енді бұны Құранды игеріп, уже орнына қойып, жұмақпен тозаққа бөліп, Тажалды шығарып, исламды қабылдап, болсам болдым, болмаса Құранды куәліктен алып, перепрограммирование жасау үшін енді мінекей. Мен енді өзімде бұғанға дейін 13-ші роликті көрсеңіздер, соның ішінде мен айтып кеткем. 13-ші роликті мен оның темасын тереңдеткем жоқ, бұлай жалпы шолу ретінде айтып өттім. Бұл жерде 9 қанат Жәбірейілдің миссиясымен келгендіктен, бұл жерде 7 формуланың ішінде. 7 қат теманың несі, мына жерге байланыстысы. 2 қанатымда оқ пен ине. Оқ пен инені мен нақтылап тұрып жерде түсіндіріп кеткем. Енді 7 формуланың ішінде болғанда, бұл жерде мен формула түсірдім дедім. Қызыл, жасыл, сары нені деп. Жаңағы біреуіне Ленинді қойдық, біреуіне Шыңғысханның несін қойдық, үшіншісіне кәдімгі Кенесарының басы, Көпшік, сары, Көпшік қожайындарының индексін қойдық. Енді айтып отырғанымдай, жаңағы мынау исламды қабылдаған кезде куәлікке кімдер ілінеді, кімдер ілінбейді. Сосын мынау статусты түгендеу. Статусты түгендеу, яғни түбір дәнекті қайтадан орнына қою. Конфискация имущества техногенных инвентаров и укомплектовать ангелей, хранителей. Серия 0110. Яғни ұлттық түбір дәнекті қайтадан орнына келтіру. Кезінде Иса. Бұл аталмыш төртлік малды ұстанған нәрселердің барлығын түгел не қылды? Темірге айналдырып жіберді. Мотоциклге айналып кетті, неге айналып кетті. Енді карма заңдылығы бойынша мына техногендік сипаттағы күллі технологиялық үлесті 25% ғана региондық адрестерге саласыздар деп мен формуланың ішіне оны 25% үлеске кіргізіп қойған. Енді 25%, одан арттыруға болмайды. Бұл түсінікті ғой сіздер үшін. Енді
осы карма заңдылығы бойынша Иса түскен кезде бұлардың пайдалану несі сондай-ақ үлес одан артыққа арттырып бас-басына түгелдей жаңағыдай қос-қостан мәшине мініп қос-қостан проблема жасауға болмайды. Енді бұл жерде жаңағының бәрін конфискациялап, бұның бәрін насқылап жіберген кезде уже 4 түлік мал күллі дүние қайтарылу керек түбірінен екке. Содан кейін ғана барып эволюционный крыльяны, сонан кейін барып қана шығасыздар. Қайда қазір 4 түлік мал қайда? Күйгіз үй қайда? Салт дәстүр қайда? Қазақ деген индекстің комплектованный дүниесі қайда? Қайда бұның бәрі? Мен айттым ғой, 31-ші жылғы конфискациядан кейін қазір 21-ші ғасырға техногенді монғолдар келген. Негізгі қазақтың түбірденегі сыртта, Қытай деген елде. Қытай деген елде одан қалса оралман деген статустың ішінде бұлардың бәрі сақтаулы. Мына қазақтың өз жеріндегілерде бұлардың бәрі некен саяқ. Уже бұлардың күллі түбірденегінің бәрі түгіл шіріндіге айналып кетті бұлар. Шірген кәдімгі өздерін білмейтін, нәпсіге байланып қалған қазақпын дейді, бірақ ұстанымы, мен айтып кеткем, ұстанымы қазақ емес, техногенді монғолдар. Екі тілден жоғары қарай уже разработкадан өтіп кеткендер. Техногенді монғолмын деп айта аласыңдар ма? Айтыңдар шал, тілдің қазақ болса. Өттіңдер ғой. Орыстың тілінде, періштелердің намазы арқылы. Разработкадан 10 жылдық мектеп бітірдіңдер ме? Категория Ю, танкі, самолет, бүткіл кеме бәрін айдайсыңдар ма? Пойыз. Мінекей сондай дәрежеге жетіп отырып, үйто қазақпын деп кәдімгі қолыңда ұстап отқан дүниені мойындағың келмейді. Өзіңнің түбірденегіңді амалыңа үйлестірейін десең, не онысының қисыны келмейді. Жейтіндерің ылғи харам. Харам мен халал. Бұл темалардың бәріне, мына тема көтерілген кезде бұның бәріне дәлелмен не қылуға болады. Келуге болады дәлелмен кәдімгідей. Бұның бәрін дәлелге тартуға тура келеді, өйткені бұлай сөзбен айтқан бұл әлі ештеңке емес. Сөзбен айтқан ештеңке емес бұның дәлелге тартқанда көресіңдер, көздеріңнен ғана қараған ағатын. Бұның мәселесі осындай. Одан кейін бұл қазақтың жерінде ықылас деген комплекс жүйелену керек. Ықылас туылмаған. Көпшікті жинау мәселесі. Мына көпшікті айт десе, көпшікті ешбіреу айтпайды, түгел ана жаңа дүние зікіріне кіріп алғандар түгел. Қызметінен айырылып қала ма, жоқ, анау жаңағы немен еді. Әруақ дегеннің өзін үйто түсінбейсіңдер. Үйто түсіне алмайды әруақ дегенді. Формула 13 по вертикалю, реальный ковшиковый тема. Бұлардың ішінде жаңағы осыған рухқа жалғанғандардың по вертикалю, яғни солардың туған туысымен жақын жұрағат, соны танитын ортаны айтады әруақ деп, по вертикалю. Өйткені исламды қабылдағаннан кейін азан шақырылып қойылған есімдеріңіз болмайды. Өйткені азан шақырылып қойылғандар некен саяқ, өйткені мына духовныйлар дейміз ғой енді. Духовныйлар. Солар ғана ұстайтын болады, мына дүние арқылы ғана болады, ал қалғандарын түгел оның бәрінде құжат болмайды. Құжаттан шығып кеткендерге ұлттық болмыстарда уже оларда кәдімгі кличка сияқты бір есімдер болады. Азан шақырылып қойылып, оның былайша айтқанда язычников дейді ғой, мир язычников, по горизонталю дейді. Көмілген көпшіктің отражениесімен голографиялық елес и графикалық, сосын призмалық нелер темаларымен кеткендер. Бұларды отключенный дейді. Бұларды кәдімгі Құранның темасынан отключ етіп тастайды. Отключ етіп тастайды, өйткені мынау көмілген көпшік темасы бойынша бұлар осындай ангелы хранители биологический корень статусы бойынша бұлардың көбісі сөз магиясына ілеседі. Ғылым бұларда жоқ. Өйткені біздің кодымыз сүйек қой, конструкционный. Мен айтып өткем осы алдыңғы бір несінде. Біздегі ілім-білім, бізге берілген ілім-білім бойынша біз каркасный информаторы, сүйектің қожайындарымыз, сондықтан біздегі ілімдер аталардың басымен сөйлейді. Ана қытайлар сияқты ин, пин, чин деген нүктелермен емес, аталардың басы каркаспен, сүйекпен сөйлейді. Ішінде көпшік бар, көмілісі бар, и соның кейін тірісі, оны вертикалды әлемді носитель, жын шайтан болып жүр ғой. Енді бұлардың, бұл әруақ дегеннің өзіне де бұлай жалпылама тоқтала кетуге тура келеді.
Жалпылама тоқтала кетуге де тура келеді. Өйткені неған кезде өлі әруақ, тірі әруақ, по вертикали и по горизонтали деп бұлардың өзі екіге бөлінеді. Өйткені жалған өлім, ақиқат өлім деген темалар бар бұл жерде. Мінекей енді оны қазір енді бұлардың өзі сондай неге ауысып баратыр, бірақ бір негізгі нем жаңағы тажал қалай шығады, Иса қалай түседі, сосын жаңағы Мағди қалай келеді. Осы жөнінде айтам деген. Енді айтып отқаным сол, мына Иса түсті дегенде жаңа перегонка измерение деп айтып кеттік. Перегонка измерение, яғни күллі нәрселерді уже мына отпен отты құрықтау мәселесі. Сосын жаңағы мына ұстанған зат и куәлікті уже 50-де 50. И сонан кейін мынаны айтып өткеніміздей, бұны 50-де 50-ге келтіру керек. Яғни 50% тұтыну мәселесі 50%. А 50% мынау минусқа жұмыс істейді. 50% плюсқа жұмыс істейді. Енді плюс пен минустың қасиеті қандай? Оған ақша салуға болмайды плюске. Яғни плюске ақша салсаң, ол минусқа айналып кетеді. Сосын проигранный счет болады. Яғни минусты плюске айналдырған үшін бұл жерде кәдімгідей азап пен жаза күтеді сіздерді. Ол бір деп қойыңыз. Екіншіден мына ұстанған заттың сапасы кетпеу керек. Сапасы кезінде мына Фатиха сүресінің разработкасы Совет одағының кезінде бұлардың үлгі образдары берілді. Кәдімгі адамның денсаулығына сапалы түрде қызмет ету үшін олардың заттың сапасы болу керек. Ол кәдімгі бір-ақ рет шықты и гарантиясымен. Мысалы 30 жыл қызмет ету керек болатын болса, ұстанған сапалы зат. 30 жыл оны ұстану керек. Мінекей ол кезінде Союзда болды ғой, мысалы үшін анау жаңағы товарлар, мысалы көп балалы үйлердің проблемасы ол кезде ешқандай уайым қайғы болған жоқ. Оны енді ол разработкадан өткендер бұны біледі түгел. А мына дүние зікіріне кіріп кеткендер бұлар уже жаһаннамда отын болып саналады. Бұлармен уже есептеспей қою керек, өйткені бұлардың несі мына язычниктер, эволюционный представительдер, бұл дүниеліктер ғой бұлар. А мына жаңа популюсу жүретіндер бұлар ақыретті зікір еткендер үшін бұлардан жаңағыдай дүние шайтанның тілі, оған тәуелділік, содан кейін жаңағыдай мұқтаждық деген бұларда болмайды. Бұның алдындағы роликтерімде мен айтып кеткем. Егер оны нақтылақтырып көретін болсаңыздар, сол жерден айтылатын ютубтағы каналымда бар толық нұсқалары. Мінекей осындай нәрселер. Сонан кейін тажал шыққан кезде тажал не себепті тажал болады? Мынау жаңағы исламды қабылдау жөнінде мен енді осындай нәрселерді міндеттеп отырмын ғой. Кезінде мен осы ақпарат түсіріп, мінекей енді осындай бұның талабы болу керек деген кезде ешқандай ештеңе атсалыспағаннан кейін мен бұның тек қана комментін ғана түсірдім. Сосын кейін осы неде ғана айттым ғой деймін. Осы шығарған роликтерімде ғана айттым. Бұның талабы осылай болу керек. Мына іблістер жұмыс істемей отыр деп. Іблістер, яғни мына нелер, журналистер. Соларға талап қойылды. Одан кейін мемлекет деген представительдерге де. Бұның ақпараты солай ғана жетті, бірақ арнайы бұйрықпен емес. Өйткені Құраннан осындай әмір келді дегенде, қарсы алған түрлерің мынандай болатын болса, біздің қош айтыстар сәтіміздің қандай боларын бір құдай білсін. Енді мен оны без вашего согласия, как говорится, я сделаю так. И оны сендермен бөлісе де алмаймын дейді. Өйткені оның бөлісу немесе оны былай істе деп білмеймін, енді ол жағын мен айтамаймын. Өйткені ол назарларыңыз мен жақта емес қой, шыны керек. Ақшада, мәшинеде, дүние зікірінің қызығында ғой, мынада ғой. А мына жынды не айтып жүр, не оттап жүр, не айтып жүр деп оған ешқандай внимание жоқ қой. Оны түсіне алмайсыздар және де. Емшектегі баладай ақсыздар ғой, түйсіктеріңіз сондай ақ. Ақиқатты айт десе, оны бір орында айнала беру деген, білмеймін ол қаншалықты сізбен біздің түсінігімізге, түйсігімізге жетеді. Ақиқат иелері.
мінекей осындай нәрселер. Енді мұндағы журналистерге жұмыс істе деп жаңағыдай талап қойса, жоқ, ешқандай обратно ешкім жақындай алмайды. Өйткені бәрі ақиқаттан қорқады. Ақиқаттың жаңағыдай мынандай деп айтайын десе тілі жоқ. Оны үйлестіре алмайды, ақпаратын келтіре алмайды. Не айтып қойғанын өздері де білмей кетеді, айналып келген кезде. Дәлелге тартуым, оны көрсетуім ондай. Берілмеген ілім иелері болғаннан кейін солай болады. Енді мен бұл жерде мынандай мәселе айтқаным. Жаңағыдай талап қойған кезде, бұл ақпарат кәдімгідей осындай неге жету керек. Мен кезінде соны Исаны түсіріп, тажалды шығарып, бұл кәдімгі ақпарат тарау керек, кәдімгі мына оқтың ішіне салыну керек деген кезде Орыс-Украин соғысы бастап кетті. Неге? Неге? Орыс-Украин соғысы не үшін соғысты? Мен мына жақтан мысалы үшін бұйрық түсіріп отырмын. Ал анау бүткіл военныйдың бәрін құрықтап, оқтың ішіне сал деп тұрмын. Бұл ақпарат оларға жеткен жоқ, олар білген жоқ өйткені. Содан кейін мен айттым, бір комментімде жаздым. Бұл соғысқа тікелей кінәлі қазақтар, өйткені копчиковый замыкание бізден кетіп жатыр деп сөйдеді. Олар человек измерениесі ғой, біз копчикпіз ғой. Человек клетканың ішіндегі контрольный рухтың иесі біз ғой, каркасный информатор. Қазақтар кінәлі уже, өйткені ақпаратты жеткізбеді оларға. Олар жеткізген кезде кім біледі, бәлкім Иса түсіп, жұмақ пен тозаққа бөлініп, кәдімгі Құранды игеріп кететін бе еді. Или олар өзіміз игереміз де, оны әдейі істеп жатыр ма, мен білмеймін ғой жағын. Маған ол ақпарат жеткен де жоқ, оны айтқан да жоқ. Мінекей бұл тікелей ібілістердің кінәсінен болды. Енді мен одан кейін айтқанмын. Енді мен жаңағы 997 код бар. Сосын Тегеран 43 деген бар, и сосын возвращение к Аллаху дейді. Бұның источнигі Қырғызстан 7 оқ деген сериямен уже қайтарылады күллі дүние. Оның ішінде көшпенділер кіреді. Қазақ, өзбек, Қырғыз, Тәжікстан, Түркменстан 5 республика кіреді. Бұл дегеніңіз уже күллі дүниені отпен оққа орау деген сөз. Енді қазір бұл Тегеран 43 уже кетті, сыртқы фактор жүйе бойынша, пламя сигнал огня белгісі бойынша касание, жаңа мен айтып кеттім ғой, мына алдыңғы ролигімде. Правый крылья, левый касание деп. Соның мына несі функция 13 еврейлер кодынан шығады, 13-31-11-33 деген. Осы формуланың мына жақта копчиковый замыканиясынан уже Тегеран 43-ке барады. Ендігі мәселе бұл Израильдің, бұның бәрі Інжілде жазулы ғой, Інжілді оқысаңыздар тұр ғой бәрі. Енді Израильдің бомбының астына алу мәселесі, содан кейінгі кезек уже кетеді ары қарай, бұл уже пламя сигнал огня. Кезінде мен 2011 жылы Ольга Савельеваға мына мемлекеттік системамен кіруге болмайды, 11 жыл деген уже кәдім маған обратный ответ керек деген кезде бұның жауабы болмаған. Мен оны 2010 жыл түсіргім Ольгаға. Ол кейін 2011 жылы как замыкание ретінде кетті, Сирия қирады. Шам еліне түсірілді. Со жақтан келіп тұр ақпарат деп айтқам. Бірақ олар оны мән бермеді. Сол кейін 2018 жылы мен эфирге шыққанда 2019-да Назарбаев бұның бәрін білді түгел. Түсіндіңіздер ме? Мен бұл жөнінде 10-шы роликті айттым ғой. Енді әлі де болса да оны толықтыру үшін, енді сұрақтар болса оны толықтырамын. Өйткені 2019 жылы бұл кәдімгі креслоны лақтырды ғой, айлакерлікпен. Бұл кәдімгі тажалдың разработкасын шығарған өкіл. Одан кейінгісі мына вакцинация деген бұл бестюремный режим. Бұлардың бәрінің ретретімен, баян-баянымен мен қазір жүйелеп айтып отырмын. Енді бұдан кейінгі эфирлерде де уже тоқтаусыз айта беру керек шығар, бұлардың бәрін қайта қашап. Қазір де мінекей айтып отырмын, бірақ оның бәрі президенттердің бәрі мына нені тиктокты көргендер, прямой эфирде отырғандар, бұлардың бәрінің түгел ауыздарын буған өгіздей ғой түгел. Мемлекет деген жүйені мұны қиратайын деп отырған шығарсыңдар. Исламды қабылдаған кезде бұл нәрсе жоқ, өйткені мүдделеріңіздің барлығы түгел жекеменшікке сатылып кетті. Жекеменшік дегендер енді исламды қабылдағанда бұның ішінде ақшаға жұмыс істейтіндер, жеке кәсіпкерлер шайтани болып саналады, шайтан. Туды көтеріп, сол тудың атымен жамылып, бұлар кәдімгі мемлекет деген система креслоға отырып алған.
уже система жұмыс істемейді, заң жұмыс істемейді. Мына жақтағы заңдардың системаның бәрі жемқор болып кетті ғой, уже оны өздеріңіз білесіздер. А мемлекет дегенде уже мына жақтағылар уже мына куәлікпен байланып ақша іздеп, бұлар кәдімгі өздерінің статустық түбірден жоғалтып уже бітті. Сіздерді былайша айтқан кезде олардың бүткіл малын да өлтіресіздер, анау немен алдындағы тауығында, жылқысында, қойында түгел қырып тастайсыздар да ақшаға тәуелді қыласыздар. Сөйтесіздер де олардың сөлін шығарып, қанын сорып, өздерін лақтырып тастайсыздар. Міне осы системаға уже мына куәлікті бекерден бекер жой, мынадан шық, түбірдәнекке кір деп отырған себебім сол. Құдайдың түбірдәнегіне, өзгермес заңдылығына қайт деп отырғаным сол. Яғни ол жерден қайтқан кезде мына Құдайдың өзгермес заңдылығына өздеріңіздің ұлттық болмыстарыңызды комплектап айтып, оның түбірдәнегіне қызмет еткенде қалай болады? Бұл жерде мына Фатиха сүресінің үлгі образецінде оның азайтылған түрлері қалуы мүмкін, региональный адрес болып. Содан кейін мына өздерінің ұлттық болмыстары сақталып қалу керек. При эволюционном процессе, осы процесске жалпылама кірмей тұрған кезде, мына Құранды игеру жолына, исламға кірмей тұрған кезде, бұлардың кәдімгі сақталып қалу, региональный адрес, облыстары болсын, райондары болсын, аудандары болсын, селолары болсын, қалу керек. Кімнің қалауы қандай? Мінекей бұл жерде минус бар, плюс бар, бұның бәрін реттейтін қадір түні бар. Кәдімгі подключаемся қадір түні, и без остановки будем. Түгел анау нені мына тажалдың көмегімен оның бәрін реттеуге тура келеді. Ковид деген шықты 2019 жылы, білесіздер, бессиронный режим вакцинация. Мен бұл жөнінен де ролик шығарғам, айтқам, комменттерді кетіп жазғам, бірақ оны ешкім елегенде жоқ. Оны ешкім менсінгенде жоқ. Оның бір әшейін бір. Сонда мен ол жерде айтқамын, сау адамға салмаңдар ана ковидті. Сау адамның тірлігі емес. Ол кәдімгі бессиронный режим, неуправляемый анау ақылы ауысқан жаңағыдай бір нелерге күнәсі кешірілмейтін бір адрес ЛГБТ-ның жертвенниктеріне салынатын. Сосын жаңағыдай бәленбай нелерді плюсті минусқа айналдырып күнәға батқан күнәқарлар. Анау жаңағы педофилия, соны неуправляемый кәдімгі обществоға ненужный кәдімгі қауіп төндірген амал иелері үшін салынатын дүние деп. Смертный вакцинация. Енді оның былайша айтқанда разработкасы бар. Енді ана түсірілген формулалардың ішінде кіргізген кезде бұл жалған өлім, ақиқат өлім, жалған өмір деген екі факторға бөлінген кезде жұмақ пен тозаққа мінекей вакцинацияны осы жерде қолдануға тура келеді. Енді бұл Фатиха сүресінің қайттан орнына қой дегенде кешегі тура союздағыдай дүние емес. Бұл жерде формула мәнімен басқаша түрде разработка мәнінен қайта үйлесу мәніне қайтып келеміз. Өйткені мен алдыңғы бір нелерімді айтып өттім. Яғни бұл жерде жаңағы қыз баланың конструкциясын алып тастағанмен тең, ол Фатиха сүресінің разработкасын жоғалту. Яғни қызыл белгідегі коммунистік партия, ол параллельный развитияның несі, былайша айтқанда қыз баланың тәнінен алынған қоғамның дүниесі. Ал енді мынау дүние зікір, мына не дегеніміз бұл капитализмдік дүние. Бұл енді нәпсі. Нәпсіні ол ана жаратушының конструкциясымен шатыстыруға болмайды. Ол екі бөлек дүние. Жаратушының индексі деген ол нәпсімен шатысатын дүние емес, бірақ бірге қосылып айтылып қызықтағандардың әлеміне қойылатын былай тема ғой, тақырып. Оны ана көбісі шатысады, жаңағыдай нәпсіні көбінесе жаратушының индексімен шатыстырады. Олай емес. Мінекей осындай темалар бар. Тажал шыққан кезде одан қалай қорғану мәселесі. Анау неде Құранда да баяндалады ғой. Анау Нұрсұлтан ұстаз деген қазір бұлардың кәдімгі жалпылама мәліметін беріп жатыр. Енді разработка мәнінде бұлар қалай болады? 9-шы измерениеде қалай болады? 8-шы измерениеде қалай болған? Мына Фатиха сүресінің әлгі анау тарихи оқиғалар мәніндегі несін әлі оның бәріне де түсініктеме беру керек деген. Оның бәрі кәдімгі мынау планетарный конструкция. Гитлер мен Сталин деген кім? Бұлардың кәдімгі расшифровкасы бар әлі. Мына кімнің? Сталиннің Грузия. Мен шет жағасын айттым ғой деймін, бір роликта ма или комментте ғой деймін, түсірдім ғой деймін.
мынау Грузия деген кезде генетическим грузом шевелись дейді. Груз и я деген сөз. Груз и я. Жүктеме және генетикалық жүктеме және мен деген мағына ғой. Былайша айтқанда Сталин. Сталин деген сөз былайша айтқанда контрольный жучок, ковшик. Ковшик пен конструкционный представительдің темірдей тәртіпке бағыну мәселесі туындайды ғой. Нәпсімен қосып қызықтағанға оған елікпе кәдімгі темірдей тәртіп. Бұның жолындағылардың бәрі түгел өлім кешетіндігі соғыс функциясымен өтіп кетті деп айттым ғой разработкасы. А Гитлер мен еврейгім деген кезде, еврей деген функция 13, аналықтың клеткасы. А Гитлер аталықтың клеткасы. Енді айтпаса да түсінікті ғой. Айтпаса да түсінікті ғой. Қазақтың өзінің коды 16, 61, 91. Алфавитный индекс А 61 саны. Бірақ 4 тақтыға бірдей жүреді. Ковшик дегеніміз не деген кезде звездно-космический микробиологический конструкционный, былайша айтқанда контрольный жучок дейді. Яғни ол не деген сөз? Құранда айтылады, бір тамшы судан жаратқанымызды көрмей ме дейді, сосын белдеріңе қыстырдық дейді. Яғни ана жучокты қалай пайдаландың? Қанша жерге қалай қойдың? Малмен жанастың ба, итпен жанастың ба, жоқ әйелмен жанастың ба? Ковшикті қалай жинап атсың? Мінекей контроль қалай қойылған? Вертикалды әлемдегілерге. Мен мұсылман, мен кереметпін дегендерге. Конструкционный представительдер. Жаратушы рабыңа қалай жақындадың? Мінекей бұның қасиеті сондай ковшиктің. Ол конструкцияның ішіне түскен кезде уже запись ковшика дейді, дух бога, рух дейді. Рухыңызға уже кәдімгідей істеген амалдарыңыз жазылады, и повтор информации дейді. По контроле, жаңағы айтып өткенімізде, отключенный, подключенный, заключенный, отстраненный. Осы запистердің конструкцияның ішінен записпен шыққан кезде осы тактілердің біреуіне түседі. Запись руха. Міне намазды сол үшін оқып, намазды сол үшін ұстанасыздар по плюсу. Яғни не үшін намаз оқып, не үшін пітір садақа беріп, не үшін зекет ұстап, не үшін ораза ұстап, дәретпен жүрім десе, әңгімесі тура осылай. Осылай деп жауап берулеріңізге болады. Рухым үшін, ұрпағым үшін, менің тағдырымды жаңағыдай 4 тақтының ішінде жұмақ пен тозақтың жәннаттық дүниенің орны жаңағы мынау былайша айтқан кезде өзгермей, сол плюстік мәнінде қалу үшін десеңіз жеткілікті. Анау минусқа жұмыс істемей, плюсті минусқа айналдырмай, сол плюстік позицияны өз мәнінде ұстап қалу үшін ұстану жүрмін десеңіз, сол жеткілікті болды. Одан арға уже қоптырма, көпірме сөз, сідік сорпа жасаудың қажет жоқ. Оның жауабы бір-ақ ауыз сөз сондай. Мінекей, осындай мәселелер. Енді мынау бүгінгі эфиріміздің өзінде енді бұларды тағы да бір мәрте қайталау, сұрақтарыңыз болып жатса, комментарийға жазарсыздар. Осы нелер бойынша енді оған жауап бере жатармыз, бұдан кейінгі эфирлерімізді тағы да көре жатармыз.